Қазақ киносының бай қоржынында тағы бір туынды. Бүгін Астанадағы Қазмедиа орталығында «Қасым» деп аталатын көркем фильмнің тұсаукесері өтті. Туынды Қазақ киносына үлкен жаңалыққа келеді деген сенімде киногерлер. Негізінен соғыс жанрындағы көп сериялы тұңғыш фильм Қазақтың батыр ұлы Қасым Қайсенов жайында. Біртуар тұлғаның болмысын бейнелейді. Қазақстан, Ресей және Украинаның белді кино мамандары түсірген туынды жақында қалың көрерменге көрсетіледі. Онда не бар? Қаһарман Қасым Қайсеновтың аты жарты әлемге аян. Батырды қастерлейтін ұлттар көп. Әсіресе Украин халқы қайсар қазақ майдангерінің есімін өз батырларының қатарына қосып айтады. Осы елдің кино мамандарының фильм түсіруге атсалысқандар да сондықтан. Жобаны үш отандық телеарнан Қазақстан, КТК және Еуразия бірінші арнасы қаржыландырған. Нәтижесінде қазақ киносы тарихында бұрын-соңды болмаған туынды дүниеге келді. Бірінші рет болып отқан бұл сериал форматында түсірілген 4 сериалды фильм. Жалпы бұны қазір көп мемлекетте іске асырып жатыр, көп сериалдан телемувиге ауыстырып, болмаса толық метражды бір фильм қып шығару. Сіздер өздеріңіз көрсеңіздер, бұл сондай форматқа көшіріліп, сондай форматта шыға алатын бірден бір сериал болып отыр. Фильмде қарапайым қазақ баласының елбасына күн туғанда соғысқа аттанған сәті, кейін ерліктері кейіннен көрсетіледі. Өзіне берілген тапсырмаларды қайтпас қайсарлықпен орындаған кезі бірбеткей мінезі бейнеленеді. Көркем туындының сценарийі әйгілі партизанның қарапайымда жат тілмен жазған шығармаларына құрылған. Ал батырдың рөлін белгілі актер Қуандық Қыстақбай сомдады. Бұндай сериалдар көп болу керек. Біз тек қана Қасым туралы түсірдік, ал жалпы бізде бұндай мен сен тұр мен атайын деген азаматтар көп елімізде. Әлиямыз бар, Маншугымыз бар, Бауыржанымыз бар, тағы басқалар деген сияқты. Сондықтан осы біздің бастамамыз. Қасым фильмі жақында отандық және шетелдік прокатқа шығарылмақ. Ал 7-10 мамыр аралығында туынды Қазақстан ұлттық арнасынан көрсетіледі. Қуандық Танабас, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.